Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміз, тоқталатын тақырыбымыз электронды аспаптар және құрылғылар. Балалар, қазіргі заманауи жартылай өткізгіштік аспаптардың көпшілігі біз білетін менделеевтік периодтық системадағы 4-ші тобындағы элементтерден, яғни атап айтсақ, кремний және германийден тағайындалатын бұрыннан да айтып жүргенбіз. Сонымен қатар арсений галлий де қолданылады екен. Бұл элементтердің кристалдық құрылымы алмаз типті құрылымға жатады. Мұнда заттың әрбір атомы дұрыс тетраэдрдің бұрыштарының біріне орналасады және ол жұп электрондық ковалентік байланыстармен байланған 4 жақын атомы болады екен. Жартылай өткіштердің сипаттық ерекшеліктері болып, олардың температура көтерілгенде меншіктік кедергілерінің төмендеуі болып табылады. Мысалы, комнаттық температурада, яғни градус Цельсиймен алатын болсақ, 25 градус Цельсиймен 30 Цельсий градус аралығында таза кремнийдің меншіктік кедергісі 0.1-210 бөлігі метр аралығында екен. Ал таза германийдікі 0.6-10 бөлігі метр құрайды екен. Температураның көтерілуімен таза жартылай өткіштердің меншіктік кедергісі төмендейді. Бұл ковалентті байланыстардың үзілуіне және еркін заряд тасушылардың пайда болуына байланысты туындайды. Осылай туындайтын жартылай өткіштердің электр өткізгіштігі меншікті деген атауға ие болады. Теория мен тәжірибе көрсететіндей меншікті өткізгіштің концентрациялары бірдей заряд тасушылардың екі таңбалы түрлерінің, яғни электрондар мен кемтіктердің қозғалысымен анықталады. Олардың таңбалары әртүрлі, электрондардың таңбалары теріс болса, ал кемтіктердің таңбалары оң болады. Классикалық модельде он таңбалы кемтіктердің пайда болуын валентті электронның жылуына байланысты коваленттік байланыстың аяқталмауына, яғни кристалдың осы орнында артық он зарядтың туындауынан деп түсіндіреді. Кванттық механика теориясына келетін болсақ, кванттық механика теориясына сәйкес оқшауланған атомда электронның энергиясы энергетикалық деңгей деп аталатын мәндер қатарын қабылдайды. Атомдардың молекулаға біріккендегі өзара әсерлесуі энергияның дискретті үзікті деңгейлерінің бөлшектенуіне әкеледі. Әрбір деңгейден жақын орналасқан деңгейлер жолағы түзіле бастайды. Ал атомдардың бірігуі нәтижесінде кристалл құралғанда түзілетін деңгейлер жолақтарының көп саны рұқсат етілген энергетикалық зоналар. Қазір төменде бұл айтып жатқандардың суретін көрсетемін. Рұқсат етілген зонадағы энергия деңгейлерінің саны кристалдағы атомдар санына тең болады екен. Рұқсат етілген зоналар бір-бірінен тыйым салынған зоналар арқылы бөліктелінген. Электронның 0 градус Кельвин температурадағы максимал энергиясы ферми деңгейі деп аталады. Жартылай өткіштерде ол өткізуге қатысатын электрондардың орта энергиясын құрайды. Кристалдың осы 0 градус Кельвин температурада өткізгіш немесе диэлектрик болуы валенттік зонаның толуына байланысты болады. Егер ол түгел толған болса, онда диэлектрик, яғни өткізбейтін болып саналады, тоқ өткізбейтін болып саналады. Осындай жағдай 0 градус Кельвин болғанда жартылай өткіштерде қайталанады. Олардың валенттік зонасы түгел электрондармен толған, ал одан кейін келетін өткізгіштік зона деп аталатын рұқсат етілген энергия зонасы, яғни қазір суретте сыр деген аймақ түгел бос болып тұрады екен. Нағыз диэлектриктерден айырмашылығы міне жартылай өткіштер
Валентті. Валентті міне зона мен С зонаны бөліп тұратын едәуір тар тыйым салынған мына жерде біздер дельта е деп белгілеп тұрдық. Зона болып келеді. Мысалы 0 градус Кельвин болғанда Германияда бұл зона дельта е деп отырған. Нөл бүтін жүзден жетпіс бес электрон вольтқа тең екен. Ал кремнийде бұл бір бүтін жүзден жиырма бір электрон вольт. Қарап отырсаңыз, екі сан мәнін салыстырып қарасаңыздар, міне нөл бүтін жүзден жетпіс бес, бір бүтін жүзден жиырма бір электрон вольт арасында, кремний мен германияның арасында ойдай айырмашылық бар екен. Жартылай күштерге тыйым салынған зонаның ені нөл бүтін оннан бір мен екі бүтін оннан бес электрон вольт болатын осы аралықта заттар жатқызылады. Ал дельта е одан артық болғанда, нөл бүтін оннан бір екі бүтін оннан бес электрон вольт аралығынан артық болып кетсе, онда диэлектриктерге жатқызылады. Суретте қарайтын болсақ, диэлектрикте дельта е аймақтың ені әлдеқайда үлкен болып тұр. Осы бірінші суретте өткіштердің зоналық сұлбасы келтіріліп тұр. Енді жартылай өткішті аспаптарды дайындауда жартылай өткіштердің басты қасиеті оларда аз ғана қоспаның болуы. Олардың электр өткішті қасиетіне үлкен әсер етеді екен. Жартылай өткішке белгілі бір мөлшерде басқа элементтерден қоспа енгізе отырып олардың меншікті кедергісін кейінірек чиптерде өзгертуге болады. Электронды аспаптарда пайдаланылатын кремний және германий элементтері бір кубтық метрде 10-ның 21 дәрежесі мен 10-ның 24 дәрежесі аралығында қоспа атомына ие. Бірақ мұндай жартылай өткіштердің өткізгіштігінің температурадан өзгеруі тек қоспалармен анықталады. Және ол меншікті өткізгіштен өзге қоспа өткізгіш деп аталады. Таза материалға қоспа ендіру лигерлеу деп аталады екен. Қоспа элемент санатында менделеевтің периодтық жүйесінің үшінші және бесінші топтарының элементтерін қолданады. Мысалы кремнийді мышьякпен лигерлеу, яғни қоспа алатын болса, соның әсерін байқап көрейік. Атом мысалы мышьяк кристалдық тордағы кремний атомының орнын басты дейді. Ал мышьяк атомы 5 валенттік электронға ие. Химиядан білеміз. Оның төртеуі кремний атомымен коваленттік байланыс құрайды, ал біреуі артық болып қалады. Кремнийдің электрлік тұрақтысының мәні үлкен. Ол эпсилон 12-ге тең. Болғандықтан бұл электронның өз атомымен байланысы оқшау атомға қарағанда әлсіз болады. Аз ғана энергия шығындап бұл әлсіз байланысқан электрон кристалда қозғалысқа түсіп өткізгіштік құрайды. Ондай өткізгіштік зонасына бос электрондар жеткізетін бесінші топ элементтерінің қоспаларын донорлық немесе N типті жартылай өткізгішті деп атайды. Төмендегі қазір осылардың сұлбаларын көрсетем. Алдындағының ұқсастық бойынша П типті жартылай өткізгіштер алу үшін қоспа санатында периодты жүйенің үшінші тобының қандай да бір элементін қолдану қажет болады. Мұндай қоспалы жартылай өткізгіштер акцепторлар деп аталады. Және олардағы негізгі заряд тасушылар электрондар емес, мұнда оң зарядтар, яғни кемтіктер болып табылады. Жартылай өткізгіш диодқа тоқталып кетейік. Физика курсынан білетіндей өткізгіштігі түрлі типті жартылай өткізгіштерді тығыз беттестіргенде оларды бөліп тұрған заряд тасушылардың едәуір концентрациялары аралығында зарядтардың қозғалысы диффузиялық сипатқа ие бола бастайды. Нәтижесінде N аймағы оң, ал P аймағы теріс зарядталады.
En aymağına 10 zaryattar ket tasмалданып атыр мине плюс деген ал па аймагына па болган чир зарядтар келип атыр сүрөттөн байкап отсак мына эки сүрөттөн ажырайында шикаралык кабатта контакттык электр өрүсү туундап мине мына жерде бир өрүс пайда болот аны контакттык өрүс деп атайбыз е кадей болгон ошо контакттык өрүс ошо электрондор менен кемтиктердин бир аймактан экинчиге әрмен карай өтө берүүнө кедерги жасайт ошо аймак. Сонымен негизги заряд тасуучулардын төмөн концентрациялы N типи жартылай өткүч жагынан электрондардан ал P типи жартылай өткүч жагынан кемтиктерден туратын PN ауысуу куралат. PN ауысуу куралат. Бул ауысуу токка өсүнгө кедерги жасайт жана жабык кабат немесе потенциалдык тоскоол деп аталат экен. Контакттык өрүс тепе-теңдик жагдайын белгилүү деңгээлде устайт. Сонун өзүндө жылуу асеринен электрондор менен кемтиктердин аз бөлүгү жабык кабат аркылуу өтүүн жалгастыра берип диффузия тобун курайт. Бирок сонумен катар контакттык өрүстүн асеринен П жана Н аймактарынын негизги эмиссия заряд тасуучулары мына шакесинде электрондор менен кемтиктер аз шамал өткүчтүк тобун курайт. Тепе-теңдик жагдайында бул топтор өзара бирин-бирин жоёт. Электрондук кемтиктик ПН ауысууга сонумен катар жазылай өткүч менен металдын түйүшүү шектеринде туундайт. Эгер ПН ауысууна сырткы ток көзүн косса онда мына 2D сүрөттө көрсөтүлгөн карайтын болсак 2D ток көзүн косуп туруп биринчи ар жагында ток көзүн коскон жокпуз э ток көзүн коссак онда сүрөттө көрсөтүлгөн кери полярный деп аталатын кернөө контакт көз менен кери бактас болотун сырткы көрүштү чакырат жагы мине мына жерде мине таап көрүш болот сырткы көрүштү чакырат мына эки контактке каршы багытта сүйтүп нәтижесінде жабық қабаттың ені өседі және негізгі заряд тасушылардың тоғы өте аз болады. Тізбекте тек негізгі емес тасушылардың тоғы мүмкін болады. Тіке полярлы кернеуді қосқан жағдайда сыртқы өріс жаңағы е деп отырған контактілі өріспен бағыттас болмайды. Яғни суретке көңілдіретін болсақ міне бағыттас болмайды. Былай қарай кетіп қойып бағыт екеуінің бағыты екі түрлі. Сөйтсек бағыттас болмайды екеуінің қосқан кезде. Жабық қабаттың ені сәйкесінше тарыла бастайды. Оның кедергісі кенет өзгереді. Тізбекте үлкен тіке топ, яғни и максимум туындайды. Сонымен ПН ауысуы анық байқалатын бір жақты өткізшілікке ие. Көрдіңіз бе? ПН ауысуы бір жақты өткізшілікке ие. Оған міне үшінші суретте келтірілген вольтамперлік сипаттаманың сұлбасы тұр. Міне үшінші суретімізде отырғанымыз мынау. Қарастырайық иә вольтамперлік сипаттама. Тіке тоқта сипаттама тік өрлеу бұтағы түрінде болады. Кері бағытта ток жылдамдығы қанығуға жетеді. Мына суреттен қарап отырсақ. Және кейбір шекті кернеуде міне у шекті мен жерді қарап отырсаңыздар. Өзгермейді. Мен өзгермей міне кетіп тұр. Тіп түзу болып тұр міне. Өзгермейді. Одан кейін шұғыл өсе бастайды міне. Шектік кернеуден үлкен кернеулерде ПН ауысуының тесілуі басталады және оның бір жақты өткізу әрекеті тоқтайды. ПН ауысуының бір жақты өткізгіштігі жартылай өткізгіш диодтардың құрылысында және айнымалы токты түзету үшін электр сигналдарының
Басқа да түрлендірілу үшін қолданылады. Келе жатылы өткішті аспап, бипариялық транзисторға тоқтап өтетін болса, алдың тақытта бір пайын ауысуы бар аспапты, біз диод деп қарастырды. Бірақ өте кен қолданылатын көп түрлі өткіштікті қабаттар бар, жартылы өткішті аспаптар бар. Оларға бипариялық транзисторларды жатқызуға болады. Яғни, бұл транзисторлардың жұмысы қабаттары өте жақын орналасқандықтан бір-біріне әсері есебінен электр сигналдары күшейте алады. Мен төменде 4-ші суретті мен көрсетем. Бұлар бұнда PN, NP және PN кирактері болуы да мүмкін. NP, PN, NP деген. Не? 4-ші суретті қондыратын болсақ, бұл біздің транзистордың сұлбасы. Міне, бағанағы тек PN переход болса, PN ауысу болса, онда N, PN ауысу деген болып тұр. Соның осы қасиетіне байланысты бізде транзисторлар, биполяр транзисторлар соның ішінде кеңінен қолданылады. Сонымен суретте үш қабат бейнеленген. Плюс таңбасымен бейнеленген күшті электрондық өткішті, эмиттер, кемтікті база ол. База деп аталатын, және тағы да электрондық, бірақ әлсіздеу лидерленген, мұнда электрондардың концентрациясы аз болады, коллектор деп аталады. Базаның ені, яғни PN ауысуларының арасы өте аз, ол бірнеше бірлікті микрометр деп аспауы тиіс. Транзистордың қалған өлшемдері шамамен 1 мм-ден аспайды. Қабаттарға эмиттерлік PN ауысуы тіке қысқандықтан олар арқылы үлкен тоқ жүретіндей, ал коллекторлық PN ауысуы кері бағытта қысқандықтан олар арқылы тоқ жүрмеуге тиіс болатындай кернеу түсіреді. Бірақ PN ауысулары жақын орналасқандықтан олар бір-біріне әсер етеді де картина өзгереді. Эмиттерлік PN ауысуынан өткен электрондардың тоғы әрмен қарай ағып коллекторлық PN ауысуына дейін жетеді және оның өрісімен электрондар коллекторға тартылады. Нәтижесінде коллектордың тоғы эмиттер тоғына тең болады, тоқтың жоғалуы өте аз, тіпті пайыздың үлестерін құрайды. NPN типі биполярлық транзисторлар тоқтарының құрамаларын қарастыратын болса, 5-ші суретке көңіл аударайық. Үстіңгі тоқ минуспен белгіленген үлкен енді меңзері, ол эмиттерден коллекторға бағытталған. Электрондар тоғы, эмиттерде электрондар көп болғандықтан бұл тоқ үлкен. Электрондар базаға енгеннен кейін әлімен қарай олар диффузия есебінен қозғалады. Сол жақта электрондар көп, ал оң жақта аз. Яғни, солдан оңға қарай қозғалады. Ал базаның соңына қарай, олар электрондарды базадан коллекторға тартатын коллекторлық PN ауысуының әсерінен қарай болсаңыз, электр өрісінің әсеріне тап болады. Электрондардың екінші кішкентай тоғы, ол базада кемтіктермен кездескен және олармен рекомбинация жасаған электрондар тоғы. Бұған қажет кемтіктер базалық контактіден ағып кетеді. Базалық контактіден ағып кетеді. Енді үшінші кішкентай тоқ, ол базадан эмиттерге ағатын кемтіктердің тоғы. Олар электрондардың эмиттерден базаға диффузиялық тоғынан әлдеқайда аз, себебі эмиттердегі электрондар саны базадан кемтіктер саны әлдеқайда көп болатын. Сұлбаларда биполярлық транзистордың белгіленуі мынадай болып келеді. Қарап отырсаңыздар, NPN ауысу, PNP ауысу, эмиттердегі стрелканың ұштарына көңіл аударуға болатын суретте. Биполярлық транзистор күшейту сұлбаларында негізгі элемент болып табылады. Қай электродтың база, эмиттер, коллектор ортақ болып жалғануына қатысты қосылу сұлбалары ортақ базалы, ортақ эмиттерлі, алты суретке қарайтын болсақ, ортақ базалы, ортақ эмиттерлі және ортақ коллекторлі болып бөлінеді. Ортақ эмиттерлі күшейту каскадының жұмысын қарастырайық, ол 6 бағыт.
орта эмиттерли эмиттер деп отырмын істеліп тұрған жер күшейту каскадының кірісі болып эмиттер пен ауысуы бұл табылады қалып жағдайда бұл ауысу үшін тіке кену яғни плюс базаға минус эмиттерге түсіріледі ал коллекторлық ауысуға теріс кену түсіріледі нәтижесінде коллекторлық ток өседі соған сәйкес коллекторлық кедергіден яғни жүктемеден күшейтілуін кернеу алынады екен.